Ақмола облысында мүмкіндігі шектеулі балаларға білім берудің мәселесі тақланды. Инклюзивті жүйені барынша қол жетімді ету халықаралық ғылыми практикалық семинардың өзегіне айналды. Мүгедек балаларды оқшаула, бөлектемей жалпы білім мекемелерінде тәрбиелеу маңызды. Осы ретте шетелден келген мамандар инклюзивті сабақтың қыр-сырымен бөлісіп тәжірибе алмасты. Жаңа жүйені еліміздің мектептерінде қалыптастыру үшін ғылыми қызметтестік меморандумға қол қойылды. Бізде енді қазір жаңа ғана басталып атқан нәрсе, бірақ 20-шы жылға дейін 75% мүмкіншілік инклюзивті білім беруге солай қамтуға тиісті. Балалардың 75%, 75% мектептерде сондай жағдай жасалу керек. Инклюзивтік балаларға оқуға мүмкіншілік ашылады.